үш арсыз дегенін жасай бастады. Сәкен Майғазиев басынан өткен ауыр оқиғаны айтып берді. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, әнші Сәкен Майғазиев марқұм ағасына жазба арнады. Өнер иесі ағасының қазасын гастрольдік сапарда жүргенде естісе де, халық алдына өнер көрсетуге шыға берген. Бұл туралы Айқын.кз сайты жазды. Атам мен әжемді де, Майғазы атамнан тараған 4 ұлдың да көзін көрдім. Марқұм Қордабай әкемнің Қорғанбай, Телман, Бегман атты інілері де бақилық болғалы біраз жыл өтті. Бірнеше жыл бұрын әкеміздің туған інісі Телман ағамның дендеген дертін емдеуге Алматыға алдырдық. Шама шарқымызға қарай шапқыладық. Мен ән сапарда жүргенімде туған інім тәкен арқасына салып жүріп, ауруханадан ауруханаға тасыды. Дәрігерлер де барын салды. Уақыт өте, ем-домын елде жалғастыратын болып, ауылға аттанды. Бірақ беті бері бұрылмады. Оңалып қалар деген ойда жоқ емес, деп бастады әңгімесін эстрада жұлдызы. Әншінің сөзінше, ағасын қанша уайымдаса да, гастрольдік сапардан бас тарта алмаған көрінеді. Музарт тобымен 20 күндік ән сапарға кеттік. Ағамның ахуалын сұрап, ауылға күнде хабарласам. Көкшетауға келгенде, Телман ағамның қайтыс болғаны туралы хабар келді. Ауылға кетуім керек деп шештім. Анама хабарласқанымда, балам, ақ қар, көк мұз, жол тайғақтар Көкшетаудан Астанаға көлікпен, Астанадан Шымкентке ұшақпен, Шымқаладан Созаққа, сосын Тастыға тартпақсың. Мені уайымнан өлсін демесең, ән сапарыңды жалғастыр. Жеңешең де жөні сол деп отыр. Тірісінде табанын жерге тигізбедіңдер. Разымыз. Халықтан үлкен емессің. Концертіңді жалғастыра бер. Батамызды береміз деді. Жылап сықтап болған соң, үш арсыз, ұйқы, күлкі, тамақ өзінің дегенін жасай бастады. Кешкі концерттен нар көтере алмайтын, жүкті көтеріп тұрғанымда бірде-бір көрерменге көрсетпедім. Өнер жолы ауыр жол екенін сол сәтте түсіндім, деп жазды әнші. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Расымен де кейде әншілерді түсінбей кетеміз. Бірақ та сынақ деген әншісің бе, әкімсің бе, депутатсың ба, шенеуніксің бе қарамайды. Ол барлығымыздың басымыздан өтеді. Халықтан үлкен емессің деп анасы бата берген екен. Расымен де қандай жағдай болмасын, отбасында қандай қиыншылық өтіп тұрса да, Сәкен ағамыз халықтың алдына шығып, ішіндегі мұңын көрсетпестен, халықтың алдында өнер көрсеткен Сәкен ағамыз сол сәттегі мұңын есіне алған екен. Сәкен ағамызға, жалпы Музарт тобындағы ағаларымызға барлық жақсылықты тілеймін. Барлық жақсылық солардың отбасында болсын. Отбасында әрдайым бақ береке патшалық құрсын. Жаңа әндермен барлығымызды қуантып жүре берсін. Кенжебек Жанабіловтің де басынан өте ауыр сынақтар өткен. Мейрамбек Бесбаев ағамыздың басынан да өте ауыр сынақтар өткен. Мейрамбек ағамыз, өздеріңіз білсеңіз, өте ауыр дерттен айыққан болатын. Тіпті сол аурумен ауырып жүргенде көпшілік Мейрамбек ағамызды танымай да қалған еді. Қатты азып кеткені соншалық Мейрамбекті бірден тану қиын болған. Оның дерті бойынша әншінің жары да өз сұхбатында айтқан еді. Кенжебек Жанабіловті де өте ауыр сынақтар басынан өткен. Сол үшін де сынақ барлығымыздың басымыздан өтеді. Алла сабыр берсін. Сол сынақтардан аман есен күліп ойнап өтуді Алла нәсіп етсін. Құрметті көрермендер, сіздерде барлығы жақсы болсын, аман болыңыздар.